Так, саламатсыңдар ма оқушылар, қалайсыңдар? Жақсыңдар ма? Аружан деген қызды қабылдап жіберейік. Мен не? Залаждан үшімен мен мен. Қазір үшіп тастайын. Так, бастайық. Тақырып арнайы салыстырмалық теория. Жазбаймыз. Арнайы салыстырмалы теория. Бұны қысқартып АСТ деп айта береді. Арнайы салыстырмалы теория. Кеттік енді. Арнайы салыстырмалы теорияда ең алғаш Эйнштейннің постулаттарымен бастаймыз. Эйнштейннің заңдары деп те атай береді. Кім үшін? Арнайы салыстырмалы теория үшін. Кеттік жазамыз. A, S, T'nin негізгі постулаттары. Негізгі постулаттары. Так, кімнің заңдары? Эйнштейн заңдары дейді. Эйнштейн заңдары. Эйнштейн заңдары. Так, ол қандай заңдар? Ол екі заң бар. Біріншісі, барлық инерциалдық санақ жүйелерінде жарық, ол басқа денелер қозғалыста ма, қозғалыста емес па, оған тәуелсіз, ол 3 көбейтілген оның 8 дәрежесі метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Бұл осы астының бірінші постулаты, яғни Эйнштейннің бірінші заңы деп атауға болады. Кеттік жазамыз. Жарық. Барлық санақ жүйелерінде дауыстарымызды өшіріп қоя саламыз. Барлық инерциалды санақ жүйелерінде санақ жүйелерінде қысқаша жаза берейікші. Жүйелерінде басқа денелер қозғалыста немесе тыныштық күйде болсын, оған тәуелсіз тұрақты 3 көбейтілген оның 8 дәрежесі метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Жылдамдықпен қозғалады. Болды, кеттік. Бұл бірінші басылады. Сонда жарықтың жылдамдығы қаншаға тең болды сонда? Жарық жылдамдығы С тең 3 көбейтілген оның 8 дәрежесі метр бөлінген секунд. Жарықтың жылдамдығы осындай. Бұл тұрақты шама. Өзгермейді. Мысалы, бүйтіп айтады. Жарықтың жылдамдығы бүйтеді. Бір дене, мысалы, 2 көбейтілген оның 8 дәрежесі жылдамдықпен кетіп бара жатыр. Соған қатысты жарықтың жылдамдығын анықтаңдар дейді. Екеуі бағыттас болса дейді. Біз баяғыда кинематиканың заңдарында біз екі бағыттас қозғалған денелер үшін, қарама-қарсы қозғалған денелер үшін салыстырмалы жылдамдықты біз кейбір жағдайда қосатынбыз, екінші жағдайда азайтатынбыз. Ал бұл жерде ол өзгеріссіз, тұрақты қалады сонда. Жарықтың жылдамдығы тәуелсіз таралады. 3 көбейтілген оның 8 дәрежесі метр секунд болады. Болды, кеттік. Екінші постулаты. Мен дауысым естіліп тұр ма? Иә. Кеттік. Екінші постулаты. Барлық инерциалық санақ жүйелерінде физикалық құбылыстар, физикалық процестер бірдей орындалады. Олар тең құқылы дейді. Барлық инерциалды санақ жүйелерінде осылай жаза берем, мақма. Барлық физикалық құбылыстар
бірдей орындалады. Бірдей орындалады. Жақшаның ішінде тең құқылы деп қойын. Енді болды. Негізгі екі постулатты айттық. Бұны Эйнштейннің заңдары деп те келіп атыр бұлар. Соңғы жылдар. Обутын тестінде. Енді арнайы салыстырмалы теорияның басқа физиканың тарауларынан айырмашылығы қандай? Бұл кезде біздің барлық денелеріміздің қозғалыс жылдамдығы өте үлкен жылдамдықпен қозғалады. Біз мысалы механикада, молекулалық физикада ең көп қандай, мысалы молекулалардың қозғалыс жылдамдықтары секундына 540, 550, 600 метрге барады деп есептеп шығардық мысалы. 500 метр секунд, 600 метр секунд деп. Ал бұл арнайы салыстырмалық теорияда денелердің қозғалысы шамамен жарық жылдамдығына жуық мәнге тең болады. Оның жылдамдығы өте үлкен болатында. В шамалас болады, бірақ кішкентай тең емес бірақ. С-ға шамалас болады. Міне. Мысалы, қандай жылдамдықтар олар? В тең, бүйтіп айтады. 0,8 С дейді. Мынаны біз көп оқушылар 0,8 секунд деп уақыт деп белгілеп жібереді. Ол дұрыс емес, уақыт емес бұл. 0,8 с дегеніміз бұны ашып жазатын болсақ қалай болады? В тең 0,8 көбейту 3 көбейген оның 8 дәрежесі метр секунд мынаның жылдамдығы. Міне. Немесе В тең 0,6 көбейту с дейді. Мынау да уақыт емес бұл да, сонда бұны ашып жазатын болсам 0,6 көбейту 3 көбейту оның 8 дәрежесі метр секунд. Осы екеуін көбейтсек, сол кезде дененің жылдамдығы шығады сонда. Түсінікті ма? Арнайы салыстырмалы теорияның негізгі ерекшелігі сонда барлық денелердің қозғалысы жарық жылдамдығының шамасына жуық мәнмен қозғалады сонда. Бірақ тең болмайды ешқашан. Кеттік, бастаймыз ба? Бастайық. Енді вот осы және бұндай механиканы релятивистік механика дейміз. Жазайық. Релятивистік механика. Релятивистік механика. Механика. Жазамыз кеттік. Денелердің жылдамдығы. Жылдамдығы. Жарық жылдамдығына. Жарық жылдамдығына жуық мәнге тең болған кездегі механиканың түрі деп қойық. Жай механика бұны зерттей алмайды. Жай механика ол кәдімгі машинаның жылдамдығын, самолеттің жылдамдығын оларды зерттей алады, бірақ мынандай жарықтың жылдамдығына шамалас жылдамдықтарды ол жай біздің физикамыз оны сипаттап бере алмайды. Сол үшін ондай механиканың түрін релятивистік механика дейміз. Оның шартын жазып қойын міне С-ға жуық міне. Мынаның барлығы қандай механика қарайды сонда? Релятивистік механика қарайды. Кеттік. Енді дене осындай жылдамдықпен қозғалса, ода қандай өзгерістер болуы мүмкін деген сұрақ туады бізде бірінші. Вот, кез келген дене жарықтың жылдамдығына жуық мәнге тең болып қозғалған кезде, оның бойында бірнеше өзгерістер пайда болады ұшы. Біріншіден, ол дененің массасы өзгереді. Ол дененің геометриялық өлшемі өзгереді, яғни ұзындығы өзгереді. Оның уақыты өзгереді. Ол дене үшін кәдімгі өтіп жатқан уақыт қазіргі біздің әлеміздегі уақыттан басқаша болады. Ол уже баяу қозғалады сол кездегі уақыттар. Вот соларды айтайық. Релятивистік механикадағы массаның өзгерісі деп қояйық міне. Бірінші. Вот массаның өзгерісі деп қояйық. Кеттік. Бірінші формула жазамыз. Дененің жылдамдығы осыған жарықтың жылдамдығына жуық мәнмен қосылған кезде біздің массамыз қалай өзгереді? Массамыз артады екен. М нөлі бой
1 minus v bölünge s'nin jakşan sırtında 2 ödete katıstı kvadrat. Mine. Mundağı m nolevoy degen ne ol? Denenin tınıştık massası. Tınıştık massası. Tınıştırgan kezde denenin massası. V degen jıldamdığı, sol denenin jıldamdığı. O tüsünüktü. S degen jarık jıldamdığı 3 kubit 10'nin 8 derecesi metr sekundğa teng. M degenimiz ol denenin V jıldamdıkpen kozulgan kezdegi massası. Jıldamdıkpen kozgalgan kezdegi massası. Endi karandar, bol kezde jalpı kıskası massanın özgerisi kalay, ol artama kemey mi? Massa artadı. Massa artadı deyip jazıp koyduk. Nanı ademilip koşap koyduk. Massa artadı. Mısalı bir esep şart kurek karandar, kaydayıp. Kalkülatorlarında alıp dayın oturundar. Mısalı. Mısalı. Denenin jıldamdığı V teng 0.8 s dep alayık. Mine. Massanın denenin massası neşe esе özgerет deydi. M bölünген M nolevoy. Osını tabamız. Kaç çaramız kettik. Massa teng M nolevoy 1 minus V'nin orнына ne koyam? 0.8 s'ni koyamın. Bölünген s 2'nin kvadratı общий. Дәл қазір мына жерде не істейді? Қысқартылады. Массасы қысқарады. Осы екеуі қысқарған кезде ары қарай жазамыз енді. Масса тең m нолевой. Мен бірінші полны көрсете берейін. 1 минус 0.8-дің квадраты неше болады? 0.64 болады, 0.64 кеттік ары қарай. Міне. M тең m нолевой. Міне. 1-ден 0.64 тасам қанша болады? 0.36. 0.36-дан неше шығады түбірден? 0.6. 0.6 болады. Енді мынаның алдында не бар? 1 деген сан бар. 1-ді 0.6-ға бөлейікші қанша болады? 1.6 жоқтап 0.67. 1.6 m нолевой болды. Міне, сонда масса неше есе артады екен сонда? 1.6 есе артты. Жауабын бет жазамыз. Егер дененің жылдамдығы 0.8 с болатын болса, массамыз 1.6 есе артады деп айтамыз. Міне. Болды, жауап осылай болды. Түсінді ме есеп? Давай. Скрин жазып алсаңдар. Бағанағын скрин жасадың ба Азамат? Бірінші. Ой, жасап алсаң керек еді. Жақсы қой бір. Кеттік ары қарай. Тақтаны өшіремін. Өшіре берейін ба? Иә. Кеттік. Тағы да бір мысал бейдейік. Жылдамдықтың шамасы 0.6-сы десе не істейміз? Массаның өзгерісі. Тура бағанағыда m тең m нолевой 1 минус v-ның орнына не қоямын? 0.6 s-ны қоямын, бөлген s-ның квадраты. M тең m нолевой s мен s-ы қысқарады. 0.6-ның квадраты қанша? 36. 0.36. Алып тастасақ неше болады? 0.64. 0.64 шығады. 64 шығады. 0.8. Вот m нолевой бөлген 0.8 болады. Бөлсек неше болады? 1-де 25 көбірген m нолевой. Бұның жауабы не болады сонда? Жауабы. Масса 1-де 25 есе артады. Не ғылып жылдамдық артқан сайын масса да арта береді екен. Дұрыс па? А, наоборот. Нерді кемеді ғой уже. Сонда бүйтеміз балдар. Мынандай ерекше жағдай қойып қоямыз. Міне. Қайта-қайта есептеп жүрмес үшін. Егер есепте v тең 0.6 s деп айтатын болса, мынау формуладағы, мына формуладағы бөлшектің астындағы, түбірдің астындағы шаманың барлығы қаншаға тең болады? Міне. 0.8-ге. Болса, міне. 1 минус 0.6 s бөлінген s-ның квадраты, осының барлығы тең болады кімге? 0.8-ге тең болады.
0,8-ге. Бұл А біріншісі. Б. Ал егер V тең 0,8-сі болатын болса, болса, осы түбірдің астындағының барлығы 0,8-сі бөлінген санның квадратының барлығы кімге тең болады? Тең болады. 0,6-ға тең болады. Болды. Бұл шаблон сендерге. Осы шаблонға қарап отырып, сразу 0,8-сі болатын болса, бөлшектің астының барлығын, түбірдің бөлшектің астының барлығын 0,6 дейсіңдер, ал 0,6-сы десе 0,8-де болып кете бересіңдер. Болды. Түсінікті ма, есеп балдар? Арға жалғастырамыз ба? Өшірім. Өшірім. Кеттік келесі. Релятивистік ұзындық дейді. Таяқшаның қысқаруы дейді оны. Немесе. Релятивистік ұзындық. Релятивистік ұзындық. Оны екінші таяқшаның қысқаруы деп те атайды. Таяқшаның қысқаруы. Қысқаруы. Мысалы, ұзындық 1 метр таяқшаны жаңағы жарықтың жылдамдығына жуық мәнмен қозғалтатын болсаң, ол таяқшаның ұзындығы 1 метрден азаяды уже. Өйткені ол өте қатты жылдамдықпен кетіп жатыр ғой, оның уже физикалық шамалары өзгеріске ұшырайды. Вот ол форманы жазамыз. L тең L нолевой 1 минус V бөлген С-ның квадраты. Міне. Мұндағы L0 деген не ол? L0. Бастап ұзындық. Тыныштық кездегі ұзындық. Бастап ұзындық. Оны нақты айтатын болсақ, тыныштық кездегі ұзындығы. Ұзындық. Ал L деген не ол? V жылдамдықпен қозғалған кездегі ұзындық. Жылдамдықпен қозғалған кездегі ұзындық. Жалпы бұл жерде айтатын мәселе міне. Жарықтың жылдамдығына шамалас мәнмен қозғалған кезде кез келген дененің ұзындығы қысқарады. Жазып қоямын. Ұзындық қысқарады екен. Ұзындық не істейді? Қысқарады. Қараңдар балдар, бұл жерде міне L дегеніміз мынау бөлшектің шамасына тура пропорционал. Ал бұл бөлшектен всегда бірден төмен сан шығады. Яғни 0,06, 0,8 деген шамалар шығады. Вот кез келген шаманы 0 деген мәнге көбейтетін болсақ, ол не істейді? Обязательно қысқарады деген. Кеттік. Скрин жасап ал. Аха. Кеттік. Релятивистік уақыт. Релятивистік уақыт. Релятивистік уақыт. Оны уақыттың баяулауы деп атайды. Не дейді? Уақыттың баяулауы. Так, оның формасы тау тең. Мынаны уақыт қой негізі. Бұл әшейін жай уақыттан айырмашылығы оның жылдамдығы өте көп кездегі деп аламыз. Тау деп оқимыз. Тау нолевой 1 минус V бөлінген не болады? С-ның квадраты. Мұндағы да жәлі тау нолевой тыныштық кезіндегі уақыт. Ал тау деп отырғанымыз ол жарықтың жылдамдығына шамалас мәнге қосылған кездегі уақыт болады. Бұл кездегі анау егіздер парадокс деген болады. Ана кинода көрген жасыңдар, бір космический корабльмен ұшып кеткен адам пәлен жылдан кейін келіп қараса, жаңағы өзімен қатарлас бауырлары мысалы кәрі тиіп кеткенде, ол жап жас болып тұрады. Ол неге байланысты сонда? Вот космос, космоста ол өте қатты жылдамдықпен қозғалады. Вот ол кезде уақыт та басқаша жүреді деген де бізде. Түсінікті ғой, уақытты не қылады? Уақыт баяулайды. Жерге жазып қоямын. Уақыт баяулайды. Жай өтеді. Баяулайды.
Болды. Кеттік. Релятивистік импульсті өші өзі жазылайын, елге. Релятивистік импульс. Релятивистік импульс. Импульстің формуласы қандай еді біздегі? V, MC. Бұлай еді ғой негізі. Енді релятивистік импульста мынау масса өзгереді деп айттық. Мынау өзгереді дедік. Мынау өзгерсе, өзгереді. Енді бұл жердегі формула былай болады. Мына M-нің орнына бағанағы M-ді апарып қоямыз. M нолевой 1 минус V бөлінген С-ның несі? Квадраты барлығы түбірдің қасында еще V-ны апарамда жанына көбейтіп қойсам болды. Мынау релятивистік импульстің формуласы шықты. V деген жылдамдығы соның. Жылдамдығына фарк қоясындар. Бағанағы емен қозғалып баратыр. 0,6 сыма, 0,8 сыма соны фарк қоямыз. Жас болсаңдар айтыңдар. Ауыстырам. Өшіре берейін ба? Аза. Ая. Кеттік. Релятивистік механикадағы масса мен энергияның байланысын жазамыз. Кеттік. Масса мен энергияның байланысы. Энергияның байланысы. Так. Е нолевой тең М нолевой көбейілген С квадрат. Мынау қандай энергия мынау? Дененің тыныштық энергиясы болады. Қандай энергия? Тыныштық энергиясы. Так, енді келесі. Ол қозғалысқа түседі, массасы өзгереді оның. Вот, массасы өзгерген кезде оның толық релятивистік механикадағы энергияның сақталу заңы деген формула бар. Так, соны жазып қойын енді. Релятивистік механикадағы механиканың энергияның сақталу заңы. Сақталу заңы. Формула былай болады. Е тең. Қозғалған кездегі оның кинематикалық энергиясы мен оның тыныштық энергиясының қосындысына тең болады. А осы жерден кинематикалық энергияны табатын болсаң, е азайтылған е нолевой болады. Е деп отырғанымыз мынерге, мынерге жазып қойған мынерге. Е дегенім міне м с квадрат мынау. Мынау қозғалыстағы энергиясы оны. Қозғалыс энергиясы. Қозғалыстағы энергиясы. Енді қарандар, нерден екі табатын болсам, бұлай болады, екі табатын болсам. Мынаның орнына мс квадратты қоям, минус м нолевой с квадратты қоям. Сонда менің мына формула бұлай да жазуға болады да, екі тең м минус м нолевой жақшаның сыртында с квадрат міне. Бұның аты кинематикалық энергия деп аталады. Энергия. Болды, түсінді ме балдар? Жазып болды ма балдар? Жігіттер. Енді бір формуланы жазып қойық. Энергия мен импульстің байланысы деп жазып қойық. Энергия мен импульстің байланысы. Ағай. Ау. Ассалаумағалейкум. Бастап кеттіңіз ба? Уағалейкум ассалам. Бастап кеттім, мен қазір. Өтіп тастамасам азында өте алмайын деп тұрмын. Записті қарармын. Иә, көріп аласыңдар, иә. Хорошо. Міне. Энергия мен импульстің байланысы осы формуланы жазып алыңдар. Бұған байланысты бізде есеп, бірақ есеп бар кітапта. Жазып қой. Е квадрат тең болады
y nolevoy kvadrat plus p kvadrat kubilgen s kvadrat. Bu şirden impuls tabamız o biz endi. Esepte p teng töbesinde tübir var. Y kvadrat minus y nol kvadrat. Barlığın tübirge alğan kezde s'dan tübir şıkıp kedi. Energiya men impulsning balansini formulasi bu. Aslında formula salsanlar impuls tabasınlar. Давай screen жасап алыңдар. Screen жасап алыңдар. Дас болды ба? Да, да. Кеттік. Релятивистік жылдамдықтарды қосу заңы жазамыз. Релятивистік жылдамдықтарды. Релятивистік жылдамдықтарды қосу заңы. Ол жерде бұның мағынасы не мысалы? Екі дене қозғалыста кетіп бара жатыр. Олар бір-біріне мысалы, олардың жылдамдықтары жарықтың жылдамдығына шамалас болса дейді. Немесе өте кішкентай болса дейді. Сол кезде бір-біріне қарағандағы салыстырмалы салыстырмалы жылдамдықтарын анықтау. Салматсың ба? Қалайсың? Жақсың ба? Жалпы релятивистік жылдамдықтарды қосу заңының формуласы v тең бөлшек v1 көбейтілген v2 1 плюс v1 көбейту v2 бөлінген s квадрат болады. Міне. Мына формуланы жазып алыңдар. Енді осы жерден бізде тапта бір есеп бар. V1-ді табыңдар дейді осы жерден. V1-ді табатын болсаң, енді өрде қады математикалық не ғой? Қарапайым пропорция. V1-ді есептеп табатын болсаң, сіздерге дайын жазып берейін мен. V қосылған V2 1 плюс V көбейтілген V2 бөлінген S квадрат болады. Бірінші дененің жылдамдығын табатын болсақ, бұлай болады. Жазып алыңдар. Ағай, мынау салыстырмалы деген тақырып па? Арнайы салыстырмалы теория, иә. Өзі бұл жерде формула көп емес өзі. Массаның бар, ұзындықтың бар, уақыттың бар, импульстың бар, жай кинематикалықтың бар, иманалар бар. Есептер қатты қиын емес, қазір бір-екі мысал есеп көрсетіп жіберем ғой. Есептер де аз ғой. Есептер де аз қантай, иә. Кеттік ары қарай. Релятивистік динамиканың жазайық. Релятивистік динамиканың негізгі теңдеуі. Негізгі теңдеуі. Теңдеуі. Жаз қой. Кәдімгі Ньютонның екінші заңы ғой мынау. Ньютонның екінші заңы. Ньютонның екінші заңы. Баяғыда импульспен жазатын едік қой естеріңде ма Ньютонның екінші заңын? МА деген ба? МА дегенді түрлендіріп жазуға болады. Мақұл, түрлендіріп берейінші мен МА болады. Мынаны түрлендірсең былай болады. М дельта В бөлінген дельта Т болады. Дұрыс па? Иә. Мынау М көбейтілген дельта В деген кімді береді сонда? Импульстің өзгерісі. Импульстің өзгерісі. Дельта П бөлінген дельта Т болады. Мынау формула релятивистік динамиканың негізгі теңдеуі деп аталады. Мынау. Қорытылып шықты мына жақтан. Давай. Скрин жасап алыңдар. Енді мынандай бір мысал есеп көрейік. Салмасыз ба? Салмасыз ба? Тақтан өже берейін ба? Өжіре берейін, ә? Жақсы. Бүйтеді. Жалпы релятивист қозғалыс кезінде дененің массасы екі есе артады дейді. Артады. Сұрақ, осы кезде ұзындық қалай өзгереді? Ұзындықтың өзгерісі.
Kimiydi? Özgürse. Вот bunu kaç çıkaramız ya ki ya kimiydi? Onu kaytemiz bunu. Massa teng m nolavoy 1 minus v bölüngen sırın neyse? Kvadratı. Dırs pa? Karandır. Massa sonda mınav bükül tübürdün aslındağı şamağa turama keri mi? Keri. Keri proporcional. Proporcional. Значит, мынау мынаған кері пропорционал, ал L-ымыз ше, L-ымыз, L нолевой 1 пропорционал бөлінген сынның квадраты болады. Значит, L-ымыз мынаның барлығына V бөлінген сынның квадратына тура пропорционал мына. Тура пропорционал. Пропорционал. Демек, масса 2 есе артатын болса, мына сонда жауабы не болады? Масса 2 есе артса, Екі есе кемейді. Ұзындық қайтеді. Ұзындық. Екі есе кемейді болады. Кемейді. Болды. Скрин жаза боласыңдар. Бір есеп көзі дейін ба? Көрек бір есепті. Екінші кітап дейді. Екінші кітап. Так, демонстрация ашылды ма, балдар? Я. Ашылды. Так, так, так. Мына 16-нчы сұрақты қараңдар, бағана Эйнштейннің заңдары. Элементар бөлшегі С жарық жылдамдығымен қозғалады, бақылаушы бөлшек қозғалысының бағытымен жылдамдықпен қозғалады. Бақылаушымен салыстырғанда бөлшектің жылдамдығы. Егер мына мен қозғалатын болса, жарық жылдамдығымен қозғалатын болса, оның жылдамдығы бағыттас па, қарама-қарсы ма? Оған не имеет значения? Ол қаншамен қозғалады? Сымен арғай дальше кете береді. Болды. Так, мынау электронның массасынан үш есе қозғалыста келе. Мына 18 шар көрейік. Мына қозғалыстағы электронның массасы тыныштағы электрон массасынан үш есе артық болу үшін электрон қандай жылдамдықпен қозғалу керек дейді. Давай. Тақтаға жазамын мен ар жаққа 18-ді. 18 шығарамыз. Нөмір 18. Не дейді? Электронның массасы тыныштық массасынан қанша есе артық болу керек дейді? Үш есе. Үш есе. Оны сұрап жатыр. Формула m тең m нолевой 1 минус f бөлінген сының квадраты. Кеттік. Массаның орнына не қоямын? Шем нөлевой. Шем нөлевой, м нөлевой. 1 минус v бөлінген сын. Нөлевойлар қысқарады. Квадрат. М нөлевойлар қысқарады, нерде 3 болады, а? Так. 3 тең болды, 1 бөлінген минус v бөлінген сынның квадраты. Мынау түбірді жоғары қарай көтеретін болсам не қылады? Мына жақта осып түседі, а? Иә. Боламын осылай өзгертсем. Ештеңе қылмайды. Енді не істейміз енді? Квадраттаймыз. Түбірден құтылу үшін квадраттаймын. Квадраттасам 1 бөлінген 9 тең болады. 1 минус v бөлінген сынның квадраты. Неғып өткіземіз? V бөлінген сынның. Неғып өткіземіз? Дұрыс. 1 минус 1 бөлінген 9. Ортақ бөлім береміз. V бөлінген сынның. 8 бөлінген 9. Квадрат тең болды. 8 бөлінген 9 болды. Квадраттан құтылу үшін не істейміз? Түбір астына аламыз 8 бөлінген 9-ды. V бөлінген С тең болады. Мынаны 2 түбір асты 2 дейміз ба? 2 түбір асты 2, иә. Бөлінген 3 болса, V-ны табатын болсам, 2 түбір асты 2 бөлінген 3 көбейтілген С болады. Міне. Жауабы шықты міне. Осынша жылдамдықпен қозғалу керек. Ал мынаны екінші жауабын шығаруға болады, бүйтуге болады, қараңдар. Бұндай да жауап бар, тағы да көп жауапты болатын болса, V тең 2 түбір асты 2 бөлінген 3 көбейту, 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесі. Қысқарады. 3 пен 3 қысқарады, сонда 2 түбір асты 2 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі метр секунд. Мынау да жауап қажытады. Немесе мынау 2 көбейтілген 1 де 41, 2 де 80, 2 көбейту 10-ның 8 дәрежесі метр секунд. Болды. Біздің кітапта бірақ мына жауап мен тоқтағанмын. Давай, скрин жасап алыңдар. Жазаттық па? Иә. Кеттік. Тағы да бір екеуін көрсеміз ба? Так, так, так.
Мына багына шарткы 1.67 чыкты ма жаңгелде? 22-лер. Багына көрдүк ко язымат. Ая. 1.67 чыкты. Мына импульс чыгарасыңдар, формулага саласыңдар. 25 чыкты. Ай, дурс, дурс. 67 я. Чыкты. В принципе, болду барлыгы чыгат. А, мынау, мынаны көрсөтөйүн, 30-ду көрсөтөйүн. 30-чу эсеп мына. Күннің 1 секундта толық шығаратын энергиясы мынанша дейді, энергиясы. Күн секунд сайын қандай массасын жоғалтады дейді. Бітіп жазамыз міне. 30-дың тең 1 секунд е тең 4 көбілген 10-ның 26 дәрежесі джоуль бөлінген секунд деп тұр еще. Күн секунд сайын қандай массасын жоғалтады? Масса. Мерге дельта М деп жаза берейік. Е тең мынандай форма бар. Delta m көбейтілген s квадрат. Бұл осы жерден delta m табасы. Болмаса қиын датпайтын біздің m s квадратқа сала берші, бәрібір ғой, e бөлінген s квадрат. Мынаған саласың жауап шығады. 4 көбейт 10-ның 26 бөлінгенде болады. 3 көбейтілген 10-ның 8-дің квадраты. 4-ті 9-ға бөлш неше болады? 0,44. 0,44 бола ма? 0,44. 10-ның 26-тан 16 алсам 10 болады екен сонда. 10 дәрежесі кілді. С жауабында тұрмын. Так, кеттік ары қарай. Болды болдар. Ар жағын өздерің шығарыңдар. Жақсы ма? Мынау, мына бір есепті көрсетесіз лайын, 54-ті көрсетесіз лайын. 54. 54 мынандай. Күннен жерге дейінгі ара қашықтық қанша дейді? S деп жаза берейікші, 54. S тең қанша болып отыр? 1-де 496 10-ның 8 дәрежесі километр дейді еще. Километр. Жарықтың күнге күннен жерге жету уақыты дейді. С тең 3 көбейт 10-ның 8. Уақыт сұрап жатыр, тын сұрап жатыр. Жетеміз просто. С тең В көбейтілген Т еді ғой бізде. Бірақ біздің жылдамдығымыз неге тең болып тұр? Жарықтың жылдамдығына. Сонда С тең С көбейтілген Т деп аламыз міне. Осы жерден тын табатынбасам не болады? Тең не болады? Т тең С-ның орнына 1.49 6, 10-ның 8 дәрежесі емес, ананы сразу не деп аламыз? 11. 11 дәрежесі. Бөлінген 3-ке бөлген 10-ның 8 дәрежесі. Неше болады жауабы? 0,49. 5 жуықта алған кезде. 0,49 бола ма? 0,5 көбейту 10-ның неше дәрежесі? 3 дәрежесі. 3. 500 секунд болады, оқшым. 500 секундымыз бізде 8 минут 8'de 3. 31. 31 минут дейді. 8'de 31 минут болады. Болды, мынау жауап. Все, балдар, қалған есептерді өздерің шығарасыңдар. Шыққан есептер болса тағы да қараймыз. Жақсы ма? Мен қасынан сақтап жіберемін. Жақсы, сау болыңдар. Сау болыңыз, ағай. Жақсы, сау болыңдар.